Жамбыл облысында цифрландыру жұмыстары жоспарға сай жүзеге асырылып жатыр. Бұл бағыттағы жұмыстар өңірдің әртүрлі салаларында көрініс табуда. Соның бірі білім саласы. Цифрландырудың негізгі мақсаты бәсекеге қабілеттілікті арттыру, халықтың өмір сүру сапасын жақсарту, оқу-тәрбие процесін жеделдету және жеңілдету, оқушыларға, студенттерге, ұстаздарға, ата-аналарға жүктемені азайту. Ең бастысы білім беру сапасын арттыру. Өйткені цифрландыру үрдісі мінсіз білім беру үдерісі мен сапасына әсер етеді. Осыған орай Шерхан Мұртаза атындағы Халықаралық Тараз инновациялық институтында ақпараттық-коммуникативтік технологиялар кафедрасы жанынан IT-академия ашылған болатын. Шерхан Мұртаза атындағы Халықаралық Тараз инновациялық институтында білім беру жүйесінде IT-кластер құру бойынша белсенді жұмыстар жүргізілуде. Соның айқын дәлелі IT-академия болып табылады. IT-академияның мақсаты 21-ші ғасырдың дағдылары мен құзыреттіліктерін қалыптастыру, білім алушылардың ақпаратпен жұмыс істей білу дағдыларын, технологиялық дағдыларды қалыптастыру болып табылады. Жалпы IT-академия осы біздің Жамбыл өңірінің цифрландыру үрдісіне өз үлесін қосады деп ойлаймын. Өйткені IT құзыреттіліктерді дамыту осы IT академияда жүргізіледі. Және де IT академия біздің өңірімізде болып жатқан әртүрлі цифрландыру іс-шараларының негізін қалаушы, немесе осы IT академия негізінде ұйымдастырылып жатыр деп айтсақ болады. Мысалы, былтыр биыл өңірлік IT хакатонды ұйымдастырдық. Ол өңірлік IT хакатонға біздің облыстың оңтүстік аймағының 400-ден астам оқушылары және студенттер қатысып, өздерінің бір нақты мәселелер бойынша өздерінің IT шешімдерін ұсынды. IT-академиядағы түлектерге әлемнің үздік IT-компанияларының бір бөлігі болуға мүмкіндік беретін ең өзекті және сұранысқа ие білім беріледі деп сенеміз. Наргиза Төреқұл, Ислам Қамшыбек, Әлімжан Ақпаев, 77 News.